Олар жолға жаңа шықты, бірақ әлемді бағындыруға дайын. Идеялары эксклюзив, жобалары технологияның биік шыңы. Энтузиазм мен шығармашылық жаңа толқын бизнесмендерінің басты қасиеті. Эфирде IT жасаушылар мен стартаптар туралы бағдарлама The World of Startups. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Серік Ақышев, эфирде The World of Startups бағдарламасы. Бүгін бір қарағанда қарапайым көрінетін сұрақтардың жауабын білесіздер. Кристалл қосымшасы қазақстандық банктердің бәрі бір сервисте. Кітап қосымшасы ескірген кітаптарды жаңа технологиялар көмегімен қалай сатуды біледі. IT мамандарына арналған алда болатын шаралардың аңдатпасы Coming Up айдарында. Бұл команданы алда ақштағы Кремний алқабы, Google, Facebook пен Twitter кеңсесі, әлеуетті инвесторлармен кездесулер күтіп тұр. Ал әзірге олар өз өнімін Алматыдағы Most Business инкубаторында жетілдіріп жатыр. Украиналық бағдарламалаушыларды Қазақстан нарығы несімен қызықтырды? Және Кристалл қосымшасы несімен мақтан алады? Маркет айдарындағы материалдан білейік. Статистикалық болжамдарға сүйенсек, 2019 жылы банкингке арналған мобиль қосымшалар олардың өбнұсқасынан жиірек қолданылатын болады екен. Ал мобиль банкингті пайдаланатын қолданушылар саны 800 миллион адамнан 1,75 миллиард адамға жетеді. Алайда осындай оң болжамдарға қарамастан банктердің екі күрделі мәселесі бар. Олардың сервистері өте баяу әзірленеді, және қолданушыларының қажеттіліктеріне әркез толық сай бола алмай жатады. Мысалы, қазір мен тұрып жатқан Нидерландыда бірнеше үлкен банк бар. Олар нарыққа келгеніне көп болған, тұрақты жұмыс істеп тұрған банктер. Тұтынушылардың бәрі осы банктерге бөлінген. Алайда көбінің ыңғайлы қосымшасы жоқ. Мысалы, ABN AMRO. Онда бірдеме істеу үшін жаныңызда үнемі калькулятор болуы керек. Оған бір реттік пароль енгізіп, жауап пароль аласыз. Мысалы, сол калькуляторды үйде тастап кетсем, мен кафеде ақша аудара алмаймын. Бірақ қазірдің өзінде мобиль банкингтің жылдам таралуы арқасында осы өнімді пайдаланушылардың 40%-ның екі не одан да көп аккаунты бар. Сонымен байланысты банк сервистерін қолдануда үнемі қиындықтар туындап, нәтижесінде есіл уақыт еш болады. Ал Кристалл банк сервисін әзірлеушілер сіздің бір минутыңыз текке кетпейді деп уәде береді. Кристалл әмбебап мобиль банкинг. Бұл барлық банк аккаунттарыңызды, кредит карталарыңызды бір орында, бір платформада қолдануға мүмкіндік беретін мобиль қосымша, және оның веб-интерфейсі. Қазірде өнімнің Windows Phone-ға арналған шағын нұсқасы әзірленіп дайын тұр. Бұл амалдық жүйе тегін таңдалған жоқ. Статистикаға сүйенсек, мобиль құрылғылар ғаламдық нарығының 81,5% Android, 14,8% iOS платформасына тиесілі екен. Ал Windows Phone үлесіне бар жоғы 2,7%, яғни 60 миллион адам тиіпті. Бұл нарықтағы бәсекелестік кішкентай, сондықтан Кристалл платформасын жасаушылардың ойынша Windows Phone-ға арналған банк қосымшалары арасында үздік ондыққа кіру мүмкіндігі көбірек. Кристалл банк табысы interchange fee принципімен, яғни банкаралық комиссия есебінен түседі. Ол 0,1-1,5% аралығында болады. Тағы бір айта кетерлігі, бұл қосымшаны жасаушылар түрлі елдерде тұратын бағдарламашылар. Қазақстан, Украина, Голландия мен Англия елдерінің тенденциялары мен менталитетін біле отырып, олар өз өнімін ғаламдық нарыққа шығаруда еш қиындық көрмейтін сияқты. Біз алғаш Украина, Қазақстан және Ресей банктерімен жұмыс істейміз. Қазірдің өзінде кейбір қазақстандық банктермен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Алғашқы келісім де бар. Бағана айтқанымдай, мұндағы бизнес ахуалы біздің өнімнің нарыққа жылдам шығуына ықпал етеді. Сондықтан бұл жақта кем дегенде 5 банкты қосуды жоспарлап отырмыз. Кристалл банк прототипін жасауға 60 мың доллар шамасында қаражат жұмсалған. Алайда бұл ақша жетпей қалды. Сондықтан қазір жоба 200 мың доллардай ірі инвестицияға мұқтаж. Ол ақша функционалын жетілдіруге, оны тестілеп, Еуропа мен Азияның барлық дерлік ірі банктермен интеграциялауға жұмсалады. Я
Не ошибусь, если скажу, что... Алматының әр үйінде атанамыздан қалған мол мұра, кітапхана бар десем, қателесе қоймаспын. Біреулер үшін ол макулатура, енді біреулерге білімгені. Ал алматылық Ольга Хван үшін ескі кітаптар ең алдымен табыс көзі. Ол ұсталған кітаптарды сатуға шығаруға мүмкіндік беретін мобиль қосымша жасап шығарыпты. Осындай сервис жасау идеясы қалай туындады? Және ол қалай жұмыс істейді? Жауабы тілші материалында. Алматылық журналист Юрий Дорохов жақында дүниежүзі кітапханасы сериясының 170 томын 75 долларға сатып алған. Қазір ұсталған кітаптарды не жаппай сатылымнан, не әлеуметтік желілерде сатып алуға болады. Ал кітап аталатын қосымшаның жарыққа шығуы осы шаруаны оңайлата түседі деп сенеді кітап құмар журналист. Осы сервиспен танысу маған біршама қызық болар едім. Ал юзабилити жақсы болса, қолданып та кетер едім. Өйткені кейде бұрынырақта жарық көріп кейін қайта басылып шықпаған кітаптарды сатып алғым келетін кездер болады. Статистика бойынша қазақстандықтардың 16% белсенді оқырмандар. Олар ай сайын 3,5 жаңа кітап сатып алып, оған орта есеппен 40 доллар жұмсайды екен. Қаржыңызды бір шама үнемдеп, қажет басылымдарды табуға кітап аталатын Букинист қосымша көмектеседі. Осы қосымшаны әзірлеуші Ольга Хванның айтуынша, бұл сервистегі кітаптардың бағасы дүкендегіден арзан, ал кітап қоры молырақ болады екен. Қолданушы кітапты суретке түсіреді, ол туралы қажет ақпаратты жазады да бағасын белгілейді. Сөйтіп кітап ортақ бір сөреге қойылады да оны бәрі көреді. Кімдегі әлдеқандай кітапқа қызықса, кіріп қарайды да тікелей сатушының өзіне хабарласады, яғни ешқандай делдал болмайды. Қосымшаның негізгі нұсқасын жасауға 2,5 ай уақыт кетті. Сөйте тұра өзгертулер әлі де енгізіліп жатыр. Соған байланысты кітап қосымшасы әлі ашық таралмайды. Жақын арада таралымға шығып қалуы да мүмкін. Ал Ольга жобаны дамыту үшін 20 мыңдай доллар инвестиция табалса, сервистің функционалы да бір шама кеңейді. Қазір біздің басты мақсатымыз жобаны жұрт қолдана алатын деңгейге шығару. Содан кейін кітап жеткізуді ұйымдастыратын шығармыз. Метрода орнатылған постаматтарды көрген шығарсыздар. Сонымен қатар жарнамадан пайда табуды да ойластырып жүрміз. Сөйтіп әзірлеушінің айтуынша, мобиль Букинист басты мақсатына қағазға басылған кітаптарға әркім қол жеткізе алуын қамтамасыз етуге ұмтылады. Кезекте сүйікті айдарымыздың бірі Coming Up. Тек одан бұрын бір кеңес. Құрметті стартапшылар және цифра әлемінің тұрғындары. Заттарыңызды жинай беріңіздер. Биыл барып көруге тұрарлық көптеген кәсіби іс-шара жоспарланып отыр. Жиырмасыншы қараша күні Мәскеудегі Сокольники көрме орталығында Robot X 2015 үшінші халықаралық робот техникасы және алдыңғы қатарлы технологиялар көрмесі өтеді. Іс-шараға робот техникасын жасаушылар, зерттеушілер мен әзірлеушілер, бизнес және мемлекеттік құрылымдар өкілдері қатысады. 2014 жылы 3 күн ішінде көрмеге 10 мыңнан аса адам барған. Биыл робот техникасы жөніндегі балалар мен жасөспірімдерге арналған мастер-класстар және инвесторлар мен стартап жобалардың Speed Dealing форматындағы бизнес кездесулері өтеді. Сонымен қатар жарқын робо-шоу, дрондар, коптерлер, ақылды үй технологиялары және басқа да қызықтар көрсетіледі деп күтіліп отыр. 9-11 желтоқсан аралығында Парижде Американың атақты TechCrunch диспутына ұқсайтын LeWeb өтеді. Бұл өз алаңында Америка, Еуропа, Ресей мен Азиядан келетін 3000 адамды жинайтын ең бір интернационал іс-шара болмақ. Шараның басты артықшылығы қатысушылар барлық спикерлер, эксперттер, инвесторлардың ішкі әлеуметтік желісіне қол жеткізе алады. Соның арқасында олармен конференция барысында жеке кездесу белгілеуге мүмкіндік болады. Өзгелермен танысуға деген жақсы мүмкіндік бүкіл әлемнің кәсіби мамандарының қызығушылығын туғызады. Биылғы мамырда Нью-Йоркте өткен TechCrunch диспутқа бара алмай қалсаңыз, тура сол конференцияға тек 7-8 желтоқсанда Лондонда бара аласыз. Әдеттегідей конференция барысында стартаптар 50 мың доллар грантқа таласады, Battlefield байқауы, демалыс күнгі хакатон және панельдік дискуссиялар өтеді. Байқауға қатысушылар тізімі де, спикерлер тізімі де енді жасалып жатыр. Сондықтан асығыңыздар. Бүгінге бары осы. Сіздермен бірге болған Серік Ақышев және жаңа технологиялар әлеміндегі ең сенімді көшбасшы The World of Startups. Қазақ ТВ эфирінде келесі кездескенше.